Өте пысық достарыңыздың әйелдері. Өте пысық андай. Көсемсіген, шешенсіген болады ғой. Шешенсіген, көсемсіген. Сөзге пысық достардың әйелі кім бар? Міне, жеңгем айтып отыр ғой. Кімнің қатыны? Кімнің қатыны, жеңге? Мөлдір. Мөлдір дейді. Сөзге пысық қой, иә? Көсемсіген андай. Көсем, шешен. Мөлдір. Мөлдір жеңге. Бәсе қарқылдап күліп отырған осы молодец. Көңілді отырған кісілерді жақсы көремін. Келіңіз, келіңіз. Келіңіз. Сәлем бер. Сәлем бер деп. Тұрыңыз, ұзаңызшы. Тағы кім бар? Үлкен кісілерден. Төркінінен кім бар? Төркінінен үш сыйлықтар берейік. Жоқ, ана жақтан, ана жақтан. Ана. Бақыр жақтан, бақыр жақтан кім бар? Тезірек, тезірек. Жоқ, жасы үлкендеу әпкелер бола береді, әпкелер. Маманың нелері, үлкен кісілер де бола береді, тез тез. Айнұр тәте. Айнұр тәте. Айнұр тәте. Келіңіз, келіңіз. Так, Айнұр тәте. Аха. Рахмет. Айнұр тәте, мына музыка сізге арналады. Так, енді подружкалардан тағы да кім бар? Подружкалардан. Тез тез. Құрдастардан. Мақпал. Мақпал. Макош. Аха. Келіңіз, келіңіз. Папаның достарынан кім бар? Тәтелерге сыйлық берейік, әпкелерге сыйлық берейік. Кім бар? Тез тез, папаның достарының әйелдері. Боран аға, Боран аға. Боран аға, келіңіз. Айгүміс, Айгүміс, Айгүміс әпкеміз. Келіңіз, келіңіз. Аха. Так, Айгүміс әпкеміз. Тағы да кім бар? Аха, Боран аға, достарыңыздың әйелдерінен сыйлық берейік. Гүлмира әпкеміз, келіңіз. Гүлмира әпке, біреу Ділда әпкеміз или Гүлмира әпкеміз? Кім? Гүлмира! Деді ғой. Келіңіз, келіңіз. Аха, келіңіз. Так, сіздің аузындарыңызда кім бар? Аха, инкубаторлардан, инкубатор деп ғой. Кім бар? Жеңгем. О, Бекзат жеңге шықсыншы, Бекзат жеңге. Келіңіз, келіңіз. Бекзат жеңге. Русланның женский варианты ғой Бекзат жеңге. Аха. Мәдениетті ойын, мәдениетті ойын, мәдениетті ойын, мәдениетті ойын, келіңіздер. Так, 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 так. Мына мыналардан біреу шығарыңызшы, мына біреулерден. Сіңліңіз шығарыңыз, сіңліңізге приз береміз. Сіңліңізге приз береміз. Аяқ сат. Салтанат. Салтанат, Салтош. Аха, болды. Отыра беріңіздер, бөле. Аха. Келіңіздер, бері жақынырақ тұрыңыздар. Ана билемейміз, би жарыс деген ойын жек көремін өзім. Мәдениетсіз ойын жек көремін, өте мәдениетті ойын. Бір-бірімізге жақын тұрамыз, бір-бірімізге жақын тұрамыз. Енді бізге мысалы косметика таңсық қой. Сіздер күйеулеріңізден, інілеріңізден, балаларыңыздан естіп қалған, әкелеріңізден естіп қалған машинаның запчасын айтып жарысайық. Би жарыстан гөрі кішкене мәдениетті ойын болсын. Келістік қой. Әділ қазалқалары жігіттер, сіздер боласыздар. Кім тапқыр екен? Машинаның запчасын айтып жарысамыз. Машинаның запчасын айтып жарыса саламыз. Аха, бірінші бастайық. Сабыр етіңіз, тәтесі, сабыр етіңіз. Ал, кеттік, ал. Камера. Ал. Камера. Қалай? Камера дейді. Камера деген запчасть бола ма? Жігіттер, бола ма? Жақсы, жақсы. Камера, аха, жақсы. Мотор. Мына иіскетіп қойғансыңдар ма мынаны? Аха, жақсы. Радиатор. Молодец. Анау сіздің даусыңыз ба? Көшеде аккумулятор, радиатор принимаем деп жүреді ғой. Жақсы. Аккумулятор. Жақсы. Капот. Жақсы. Кабина. Молодец. Кабина бола ма? Жақсы, аха. Карбюратор. Молодец, міне советский машина. Жігіттер, әділ қазалқа сіздер боласыздар. Кеттік, ал. Свеча. Молодец. Руль. Руль запчастьтар жата ма? Жатады, жақсы. Дөңгелек. Дөңгелек, аха. Неғып бірдеңе айтасыздар да күлесіздер сіздер? Аха, жақсы. Динамо. Динамо деген не ол? Динамо деген не? Аха, жақсы. Поворотник. Жақсы. Фонарь. Жақсы. Фара. Былай айтқанда үшеуі бірдей, бірдей. Санала ма? Жарайды, сөз таппаған қолға, жақсы. Айрбак. Молодец. Багажник. Багажник. Точно иіскеген кім мына? Аха. Капот. Капот айтылды, басқа. Бір, екі, екі жарым. Аккумулятор айтты. Үш, рахмет. Туысқан, ренжімеңіз. Мына бойы қысқалардың бәрі менің туысқаным сияқты маған. Туысқан, ренжімеңіз. Аха, жақынырақ тұрамыз, жақынырақ тұрамыз. Кеттік, ал. Скорость. Жақсы. Скорость. Бола ма запчастьқа? Аха. Алдыңғы есік. Молодец. Міне, білді, білді, не айту керек екенін білді. Аха. Кузов. Кузов бола ма? Жоқ, кузов деген ол ана не ғой, ана ыдыс аяқ салатын шифонер бар ғой, сол шифонердің өзі. Біз ыдыс аяқты айт деп жатырмыз. Аха, қысқа. Бір, екі, 2,5, үш. Бірақ бізге Меруерт бүйтіп айтты: «Папаның достарына дәу дәу сыйлық бер», — деп айтты. «Папаның достарына дәу дәу сыйлық» деп айтты ғой бір ана Меруерт, сөйтіп айтты ғой. Рахмет, сіздің де шаңырақ той болсын, рахмет. Кеттік ал. Диск. Диск, жақсы, әдемі. Глушитель. Жақсы. Печка. Молодец. Задний мост. Молодец, күшті. Тормоз. Адам бетіне біртүрлі түзу қарап айтпашы. Жақсы. Резина. Резина, жақсы, жарайды. Газ. Ау, газ. Газ, аха. Подсказка бермейміз. Кім подсказка береді, давай соны бүйтіп мазақтаймыз: «Мә, Русланның екінші қатыны келе жатыр, мә», — деп мазақтаймыз. Айтпаймыз. Кеттік ал. Кімге келдік? Аха. Тележка. Ей, тележка болмайды ол. Тележка запчастьқа жата ма? Жата ма? Ал, жата ма, жігіттер, жатпай ма? Прицеп, жақсы, аха. Глушитель. Айтты, мына кісі айтты, глушитель. Басқа? Подшипник. Молодец. Бампер. Бірақ жақсы. Бір. Сиденье. Сиденье. Мына жақта біреумен ақылдасып жатсыз ба? А? Сиденье, сиденье. Тағы бірдеңе тауып қой әпкемізге, тауып қой, аха. Лобовой. Жақсы, сіз мен бетіме қарап айтып, лобовой деп. А. Болды, мына кісінің басы айналып жатыр уже. Рахмет, сіздің де шаңырақ той болсын. Ары қарай жалғастырамыз, кеттік ал. Поворотник. Жаңа айтылды ғой. Кім айтты? Поворотник айтылды, иә, айтылды, айтылды. Поворотник, лампочка, лампа, бәрі айтылды. Басқа? Бір, екі. Әпке Меруерт айтқан: «Менің төркіндерім, төркін, төркін, Меруерт, төркін». Рахмет, сіздің де шаңырақ той болсын. Ары қарай кеттік ал. Сізге келді ғой, иә? А. Артқы есік. Молодец, дұрыс, дұрыс қой, саналады ғой, иә. Сөз таппау, шамалап ұстап қалды, қолқа жоқ. Жақсы. Номер. Ау. Номер. Номер бола ма, болмай ма, жігіттер? Бола ма? Жақсы, аха. Сиденье. Сиденье айтылды ғой. Басқа? Бір, екі, 2,5. Түтін шығарады. Түтін шығаратын айтылды ғой. Глушительдің атын түтін шығаратын. Өткенде бір тойда бүйтеді ғой: «Андайшы, андай», — деп қояды ғой бір жеңгеміз, «андайшы» деп қояды ғой. Басқа? Бір, екі, 2,5, үш. Ренжімеңіз, аха. Рахмет, жақсысынан берші ана кісінің абысыны ма, бірдеңесі ғой деймін. Аха, рахмет, сіздің де шаңырақ той болсын. Ал кеттік. Тәте, бері келіңіз. Аха, бір бірімізге қараймыз. Бекзат жеңше, бір бірімізге қараймыз, жақынырақ тұрамыз, жақынырақ тұрамыз. Сіз сумолар ұқсамай достар, бүйтіп бүйтіп жақын тұрамыз бір бірімізге. Аха, друг друга глазами стреляем. О, міне, Бекзат, Бекзат әпкеміз де қалысар емес. Енді машинаның маркасын айтып жарысайық. Кеттік. Маркасы, маркасы. Мысалы, Ауди деген сияқты ғой. Мына Ауди. Аха. Мерс. БМВ. Запорожец. Гелендваген. К 700. Объем К 700 санала ма? Жақсы, К 700, аха. Тойота Камри. Аха. Трактор. Жақсы. Жигулиді айттың ба? Білмеймін ғой, қарсыласпен ақылдасқан несі, қарсыласыңыз ол кісі. Айтылған жоқ, Жигули. Жигули, аха. Honda. Жақсы. Hyundai. О, молодец. Mitsubishi. Mitsubishi. Ал керек болса. Бір. Тойота Камри. Құрдастар, поддержка қайда, құрдастар? Сіздер жақтан шығып ана кісі. Давай. Тойота Камри. Айтпаймыз, айтпаймыз. Аха. Дата. Бірыңғай өзіңіз сияқты нәрселерді. Жақсы. Бір, екі. Трактор деп жатыр, трактор дейді. Трактор. Бір, екі, 2,5. К 700-ты, К 700 айтты ғой, а, 700. 2,5. Д-ны д айтты ғой, д деп қой. Бекзат жеңгеміз айтты ғой. Бір, екі. Запорожец айтылды. Киа. Шевролет. Шевролет. Ана кісі қуанып, ана кісі қуанып, қуанып. Қалдым. Аха. Автобус. Автобус, жақсы. Да. Ал троллейбус ал керек болса, троллейбус. 53. Газ ал керек болса, тележкасы бар. Бір, екі. Бүгін кештің жеңімпазы Бекзат әпкеміз! Рахмет, рахмет. Әңіз, келіңіз, келіңіз, келіңіз. Сіздікі бірінші орын, ана кісінің гран-при. Халық әділ ғой. Ерекше қонақ, иә? Кімге береміз? Жоқ, сіз жастық алдыңыз ба, алған жоқсыз ба? Рахмет. Сіздің де шаңырақта той болсын, қуаныш болсын. Рахмет. Қол соғып қошемет қояйық.